Құрметті мұсылман бауырлар! Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Зекет қоры Құрбан 2020 қайырымдылық акциясына шақырады. Акция аясында шариғат талабына сай құрбандық малын сою, оны жіліктеп бөлу, мұқтаж жандарға тарату қызметімен айналысады. Еліміздегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты құрбандық шалуға тапсырыс беру онлайн режимде жүзеге асады. Тапсырыс беру шарттары мынадай: құрбан2020.kz сайтына кіріп, құрбан шалу ұяшығына өтесіз. Келесі қадам: өз өңіріңізді таңдап, аты жөніңіз бен ұялы телефоныңызды қалдырасыз. Осыдан кейін келесі ұяшыққа өтіп, құрбандық малын таңдау мүмкіндігіне ие боласыз. Ірі қара малын бір адам немесе жеті адам бірігіп шалуына болады, ал қой мен ешкіні жеке бір адам шалады. Құрбандық малын таңдаған соң, жіберу батырмасын басасыз. Осыдан кейін сіздің тапсырыс нөміріңіз бен төлем жасау туралы ақпарат шығады. Осы жерде көрсетілген реквизитке қажетті соманы аударасыз. Осылайша онлайн режимде құрбандық шалуға тапсырыс беріп, рәсімдей аласыз. Құрбандық шалынғандығы туралы фото және бейне есебі өзіңіз көрсеткен телефон нөміріңіз бен WhatsApp мессенджеріне жіберіледі. Қосымша ақпарат үшін байланыс телефондарымыз: 8 71 72 33 30 30. Алла Тағала ниеттеріңізді қабыл етсін!